Сәлеметсіздерме 11-сі оқушылары, каналға қош келдіңіздер, каналға тіркеліп, видеоны соңына дейін көріңіздер. Бүгін мен сіздерге Қазақстан тарих пәніне арналған 90-дық тапсырманы талдайтын боламын. Сіздерге бір ескерту айта кетейін, комментарий бөліміне артық сөз жазбаңыздар. Сіздерге берілген тапсырманы мұқият орындап, түсініп жазыңыздар. Бірінші тапсырмаға тоқталайық. Қырғыз-қазақ немесе қырғыз-қайсақ ордаларының және де даланың сипаттамасы атты Левшиннің еңбектеріне үзінділерді оқи отырып сұрақтарға жауап беріңіздер. Бізге екі үзінді берген шығармасынан астында екі сұрақ бар. Бірінші үзіндіні тоқталайық. Қырғыз-қайсақтарды сипаттау үшін алдыменен атаулы жайында тоқталып өтемін. Яғни қырғыз деген қырғыз немесе бурут деп аталған халық. Қырғыз қайсақтармен айтарлықтай байланысы жоқ. Қайсақ немесе қасақ деген екінші сөз. Кейбір деректерде қасақ атауы 2000 жылдық тарихы бар дейді. Әрине бұның шын өтірігін айырып жатпаймыз. Тек тоқтала кетейік дегеніміз, орыс тайпаларының ішіндегі қазақ аталып жүргендері де бар. Бұл атауды олар орта ғасырларда иемденді. Негізгі иесі өздерінің қазақ деп жүрген қырғыз қайсақтар. Ал өздері және орыстардың өзге жақын көршілері өздерін қазақ деп атайды. Бұл атпен оларды парсылар, бұхаралықтар, хиуалықтар атайды екен. Бірінші үзіндісі бізде, екінші үзіндісіне тоқталайық. 16-17 ғасырлардағы жазбаларымызда қазақ ордалары дегеннен басқа атау кездеспейміз. Кейін анықтауыш ретінде қырғыз сөзі қосылды. Сөйтіп қырғыз қазақ, кейін қырғыз қасақ аяғында қырғыз қайсақ болып аталып кетті. Қорыта айтсақ, қырғыз қайсақ емес, қырғыз қазақ деп атаумен керек деп ұсынамын. Осылайша халықтың негізгі атауын сақтау болады. Жоғарыда атап кеткен жаңа атау, яғни 18-ші ғасырдың басына қолданысты. Бірақ Орынбор губернесіндегі іс-қағаздар кеңесінде және де сыртқы істер коллегиясындағы 1740-1760 жылдардағы хаттарда қазақ ордасы, қырғыз қазақ әскері деген жазбаларда кездестіруге болады. Ал 1705 жылы Амстердамдағы баспадан шыққан Бистеннің Норт эн Ос Татари еңбегінде бүгінгі қырғыз ордаларының қазақ ордасы немесе татар қазақтары деп келеді. Бұл еңбектерді кезінде бірінші Петр арнайы қалдыртқан. Енді сұрақ сіздерге. Левшинді қазақ таласының Геродоты деп атауының себебін үш аргумент келтіріңіздер. Ғалымның зерттеулері қаншалықты қазақ тарихында үлкен үлес қосты деп ойлайсыз, және дәлел келтіресіздер. Бізде бірінші тапсырма бойынша 5 ұпаймен бағаланады. Қазір соңғы жанды мен сіздерге жауаптарын көрсететін боламын. Бірінші тапсырмаларды таныстырып өтейін. Екінші тапсырмада бізге суреттер берілген, яғни А, В, С дерек көздерін қолданып сұрақтарға жауап беріңіз. А дерек көзі, В дерек көзі, яғни екі А мен Б дерек көзі бізге суреттер берген. Яғни бұл бізге қандай мектептердің бейнесі. Қазір тоқталатын боламыз. С дерек көзінде Пачок Меда қазақ халқы арасында оқу ағарты ісінің бастауыш білім берумен, яғни орыс тілі және арифметиканың жай амалдарын үйретумен шектеу жеткілікті деп санады. Ал орта білім беруге, оның үстіне жоғары білім беруге ол мүлделі болмады. Оташыл өкімет орындары бастауыш мектептерді әсте де қазақтардың толық және жан жақты білім алу үшін емес, болыс басқарушылары жанында тілмаш сұлтандардың іс жүргізушілері және тағы да басқа болып жұмыс істеуге жарарлықтай аздаған білім беру үшін ғана ашқан. Қазақстан аумағында 1876 жылдан Верный және Орал қалаларында ерлер гимназиясы жұмыс істеді. 1871 жылы Орал мен Семейде қыздар гимназиялар ашылды. Орта мектептерде оқу үшін жоғарғы ақы төленуі оларға негізгі халықтың қолы жетпейтін етті. Өлкеде мектептердің үш үлгісі педагогикалық ауыл шаруашылық және де қолөнер үлгілері болды. Төменгі ауыл шаруашылық мектептерінің негізгі мақсаты көшпелі қазақ қоғамындағы егіншілік білімін тарату, қазақ санасына отаршылық тұрмыстан көшпелі тұрмыс салтынан артықшылығын сіңіруге тиіс болатын. Пачок Меда қазақ халқы арасынан өзіне сенімді тірек жасауға, әкімшілік аппарат үшін сондай-ақ орыстандыру рухында ағартушылық қызмет атқаратын сенімді кадрлар даярлауға ұмтылды. Енді сұрақ сіздерге.
19-20 ғасырдың басында Қазақстан территориясында білім беру мекемелерінің дамуында үш өзгерістерді анықтаңыздар. Екінші сұрақ, өзгерістердің себебін жазып, ойыңызды қорытындылаңызды. Яғни бізде екінші тапсырма бойынша бізде 5 ұпаймен бағаланады. Арай, үшінші тапсырма тоқталайық. Қазақстанда кеңестік білім беру жүйесінің жетістіктері мен қайшылықтарын анықтаңыздар. Яғни кеңестік білім беру жүйесінің артықшылықтарының үшеуін жазыңыздар да, білім беру жүйесінің кемшіліктерінің үшеуін жазатын болыңыздар. Яғни жалпы бізде 6 ұпай. Төртінші тапсырма. Берілген дереккөздерге сүйене отырып, Қазақстан Республикасының білім мен ғылым жүйесіне жаңартудың маңызын көрсетіңіз. Яғни Қазақстан Республикасында білім берудің дамытудың 2011-2020 жылдарға мемлекеттік бағдарламасындағы бағдарлама мақсаттар, яғни педагог мамандығының беделін көтеру, білім беру процесін барлық қатысушылардың үздік білім беру жүйесі мен технологиялардың қолжетімділігін қамтамасыз ету, жалпы білім беретін мектептерде Қазақстан Республикасының зияткерлік, дене бітімі және рухани дамыған азаматын қалыптастыру тез өзгеретін әлемде оның табысты болуын қамтамасыз ететін білім алуды қажеттілігін қанағаттандыру еліміздің экономикалық әл-ауқаты үшін бәсекеге қабілетті адами капиталды дамыту жастардың бойында белсенді азаматтық ұстанымды әлеуметтік жауапкершілікті отансүйгіштікті сезімді жоғары адамгершілік және де көшбасшылық қасиеттерді бағдарлама алдында қойған мақсаттар жетті ме? Мысал келтіріңіздер. Яғни сіздер екі мысал келтіресіздер. Ауыл мен қала жастары арасында білім алуда теңдікті қалай орнатуға болады? Өз ұсыныстарыңызды жазасыздар. Яғни екі өз ойларыңызды жазасыздар ұсыныстарыңызды. Ары қарай еліміздің экономикалық әл-ауқаты үшін бәсекеге қабілетті адами капиталды қалай дамытуға болады? Өз ұсыныстарыңызды жазасыздар. Бұған екі. Жастардың бойында отансүйгіштік сезімді жоғары адамгершілік және көшбасшылық қасиеттерді қалай дамытуға болады ұсынысыңызды жазатын боласыздар. Яғни бізде 4-ші тапсырма бойынша 8 балдық жүйемен бағаланады. Соңғы бізде 5-ші тапсырма. Болашақ халықаралық білім беру бағдарламасының елді жаңартудағы маңыздылығын талдаңыз. Яғни болашақ бағдарламасы туралы айтты бізде. Болашақ Қазақстан Республикасы президентінің білім беру санат жетілдіру мақсатында құрылған халықаралық стипендиялық бағдарлама. 1993 жылдың 5 қарашада Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың қаулысымен болашақ халықаралық стипендиясы тағайындалды. Бұл бастама дарынды жастарға келешекте өздерінің жинақтаған тәжірибелерін мемлекет игілігіне пайдалану үшін шетелде сапалы білім алуға көмектесу идеясына негізделген. Стипендия қызметте табысты өсудің түлектердің кәсіби мамандандырудың кепілі іспеттес. Бұның дәлелі ретінде бағдарламаның көптеген түлектері мемлекеттік қызметте, мемлекеттік және халықаралық ұйымдарда, акционерлік құрылымдарда жауапты қызметтерді атқарып, мемлекеттік және халықаралық жобаларға қатысып, еліміздің дамуына өз үлестері қосуда. Қазіргі кезде үміткерлер әлемдегі 32 елдің алдында қатарлы 630 оқу орындарында оқи алады. Бүгінгі таңда стипендия іске асырудың магистралды және докторлық бағдарламаларға сондай-ақ біздің ел үшін анағұрлым қажетті болып табылатын техникалық және медициналық бейнедегі мамандарды дайындауға ерекше көңіл бөлінді. Енді сұрақ сіздерге, нақты сол уақыт үшін маңызды, қоғам үшін маңызды қандай болады, болашақ бағдарламасының экономика үшін маңызды қандай болады, саясат үшін маңызды, белгілі бір уақыт аралығындағы кейінгі маңызды, яғни өзіндік пікір. Бізде тапсырма осы, енді біз жауаптарына тоқталайық. Бізде бірінші тапсырма бойынша манағы Левшиннің қазақ таласында Геродоттың деп атаудағы себебін төменде үзінділер дәлелдейді. Яғни оқушылар, сіздерде бұл жерде өздеріңіз басқа жауап жазсаңыздар да қабылданады. Бірінші дәлелге біз қырғыз қайсақтар деп еуропалықтарды атаған атау екі сөздер құрылады, яғни қырғыз және қайсақ. Тек тоталап кетек дегеніміз орыс тайпаларының ішіндегі қазақ аталып жүргендері де бар. Бұл атауды олар орта ғасырларда иемденді. Негізгі иесі өздерінің қазақ деп жүрген қырғыз қайсақтар. Ал өздері және орыстардан да өзге жақын көршілер өздерінің қазақ деп айтады. Бұл атпен оларды парсылар, бұхаралықтар, хиуалықтар атайды. Ары қарай екінші мысал бойынша 16-17 ғасырлардағы жазбаларымызда қазақ ордалары дегенмен
басқа атау кездеспейміз. Кейін анықтау ретінде қырғыз сөзі қосылады. Сөйтіп қырғыз қайсақ, кейін қырғыз қасақ аяғында қырғыз қайсақ болып аталып кетті. Бұл бізде бірінші тапсырма бойынша. Екінші тапсырмада қазақтар жөнінде алғашқы монографиялық еңбек жазды. Яғни қырғыз қазақ немесе қырғыз қайсақ далаларының сипаттамасы бұл 1832 жылы атты еңбегінің бірінші бөлімінде қазақ жерінің географиялық сипаттамасы берілген. Екі бөлімі қазақ халқының тарихында, үшінші бөлімі этнографиясынан арналған. Бұл еңбегінде Левшин қазақ деген атауға ғылыми анықтама беруге тырысқан. Қазақ халқының Ресей әкімшілігіне өтуіне бастап, 19-шы ғасырдың басына дейінгі отырар Орынбор әкімшілігі және орыстармен арадағы сауда, ресми және де саяси қарым-қатынастан көптеген мағлұматтар береді. Арай бізде екінші тапсырма бойынша суретте, бірінші суретте бізде зарлы мектептің пайда болуы туралы бейнеленген, екінші суретте қолөнер мектептердің пайда болуы, үшіншіде білім беру мекемелерінің жүйесін құру болды. Яғни себебін сөйлетін болсақ, бұл өзгерістер Қазақстанның Ресейге қосылуынан және де оның өлкені игеруге деген сұраныстарының артуынан кейін мүмкін болды. Қорытындылай келе, қазақ жерінде ағарту жұмыстары жүргізіле бастады, жастар білім алуға мүмкіндік алды. Келесі үшінші тапсырма бойынша бізде білім беру жүйесі, яғни артықшылықтары бізде жаппай сауатсыздық жойылды, ұлттық білім орталарының ашылуы болды, Қазақстан зиялы қалыптасып ғылыми жолға қойылды. Кемшіліктері: халық шаруашылығында ғылыми техникалық мамандар жетіспеді, жоғары оқу орнында қазақ жастары аз оқыды, қазақ тілі шеттетіле бастады. Бағдарлама алдында қойылған мақсаттарға жетті ме дегенде, яғни мысал келтірейік, мұғалім мәртебесі туралы заң қабылданып өз күшіне енді, ауыл мектептерінің материалдық техникалық базасына айтылып келе жатыр, ауыл мен қала жастары арасында білім алудағы теңдікті қалай орнатуға болады, өз ұсынысын жазыңыз дегенде, ауыл мектептерінің жақсы мамандарды тарту, мамандарды қолдау мақсатында жарна төлеуді арттыру болды. Екіншіден, ауыл мектептерінің ғимараттарын жаңғырту, мектептерде ғаламдар желісін толық қамту болды. Еліміздің экономикалық әл-ауқатын үшін бәсекеге қабілетті адами капиталды қалай дамытуға болады дегенде, яғни өз ұсыныстарын жазасыздар, жастарға арналған тиімді жобалардың саны мен сапасын арттыру, әлеуметтік мәселелерді шешу болды, жастардың бойында отансүйгіштік сезімді, жоғары адамгершілік және көшбасшылық қасиеттерді қалай дамытуға болады, яғни өз ұсыныстарын жазасыздар. Екі. Бірінші, рухани тәрбиесін жетілдіру болса, екінші, ұлттық құндылықтар жастар арасында кеңінен насихаттау болды. Бұл бізде төртінші тапсырма бойынша. Соңғы бесінші тапсырмада нақты сол уақыт үшін маңызды, яғни тәуелсіздігіміздің одан арғы реформаларды іске асыру және халықаралық сахнада елді лайықты таныстыру үшін жоғары білікті кадрлар қажет болды. Қоғам үшін маңыз дегенде, алғаш рет бұрынғы кеңес одағының мемлекеттері тарихында дарынды жастарға шетелде білім алуға мүмкіндік ұсынылды. Ал экономика үшін маңызы, бұл елдің экономикасының басым секторлары үшін кадрларды және де мамандарды даярлауға үлкен көмек болды. Саясат үшін, яғни тәуелсіз Қазақстанға халықаралық деңгейдегі сапалы білім бар кәсіби кадрлар өте қажет болды. Соңғы сұрақтағы белгілі бір уақыт аралығындағы кейінгі маңызы, яғни ел келешегіне салған инвестиция бүгінде бағдарламаға қатысушылар қатары 10 мыңнан адамнан асты. Болашақ бағдарламасы еліміздің дамуына зор рөл атқарды. Ең алдымен олар экономика, білім, ғылым, денсаулық сақтау, ұлттық мәдениет пен өнер салаларына үшін жаңа кадрлар. Яғни өзіндік пікір, бұл бағдарламада сын сағатындағы ең маңызды тарихи шешімдердің бірі болды деп санаймын. Оқушы жалпы бізде 90-дық балда 30 балдық жүйемен бағаланады. Егер де пайдаларыңыз жараса, достарыңызбен, сыныптастарыңызбен бөлісіңіздер. Осымен бізде 4-ші 90-дағы 90-дық тапсырмамыз аяқталды. 5 деген баға тапсырыңыздар. Сау болыңыздар.